Астанада бас шаһардың даңқын күллі әлемге мәшһүр етіп, елдің есінде қалатын зәулім архитектуралық белгі тұрғызылады. Бүгін халықаралық экспо көрмесін өткізу мақсатында құрылған мемлекеттік комиссияның мүшелерін мемлекет басшысы жинады. Комиссия алдына президент бірқатар маңызды міндеттер белгілеп берді. Ол ұзақ мерзімді тыңғылықты жоспар түзу, экспо көрмесін ұйымдастыруға кететін қаржылық шығындарды есептеу және ең бастысы халықаралық көрмеге орай тұрғызылған нысандарды көрмеден кейін де халықтың пайдасына жарату. Жиында тағы не айтылды? Білейік. Экспо көрмесінің соншалық ауқымдылығынан оны қандай да бір әлемдік шаралармен салыстыру қиын. Дегенмен, атышулы шараның туристік әлеуеті дүниежүзілік олимпиада ойындарымен пара-пар десе де болады. Үш айға созылатын іс-шараға 5 миллион саяхатшы қатысады. Бұл көрмені ұйымдастыру ісінің жауаптылығын аңғартса керек. Халықаралық көрменің тарихында бұрын-соңды сәтсіздікке ұрынған елдер бар. Сондай қателікті қайталамау үшін шараны өткізудің әр кезеңінен сүрінбей өту керек. Бүгін мемлекет басшысы жауапты органдардың жетекшілерін жинады. Бірінші кезеңнен өттік, шайландық, сенімге ие болдық. Енді шешуші кезең бұл көрмені тіркеу кезеңі болып табылады. Ендігі жылдың аяғына дейін тіркеу жинағын бекітіп, көрмені тіркеуге алып, ресми белгі мен халықаралық көрме бюросының жалауын алуымыз керек. Бұл өте жауапты кезең. Сондықтан мен қазірден бастап уақытты оздырмай, жұмысты бастап кетуіміз дұрыс болады деп отырмын. Сонымен ел дамуындағы ендігі кезең Қазақстанның экспо көрмесін өткізу міндетімен түгелдей үйлестіріледі. Бұл үшін ең алдымен ауқымды ұлттық жоспар түзіледі. Жоспар ұзақ мерзімді. Көрмені ұйымдастыруға қатысты құқықтық, рәсімдік, қаржылық құжаттардың бәрі нақтыланады. Шараға мемлекеттік органдардан бастап барлық үкіметтік емес ұйымдар, аймақтардың әлеуеті, ғылыми зерттеу институттары түгелдей тартылады. Жалпы ел тарихында бұрын-соңды болып көрмеген ауқымды іс-шараны өткізу үшін жаңа үйлестіруші орган құрылымданбақ. Бұл мекеме экспо корпорациясы деп аталады. Я думаю, мы должны создать. Меніңше, біз бөлек арнайы ұйым құруымыз қажет. Үкіметтің құрылымы өзгеруі мүмкін. Тағы да басқа жаңалықтар болып жатыр. Ал мемлекеттік экспо 2017 корпорациясы барлық жұмысты соңына дейін жеткізіп, барлық нысандардың ары қарай пайдаланылуын қамтамасыз етеді. Халықаралық көрме үшін таңдап алынған тақыр болашақтың энергиясы. Демек, дәл осы бағытта алдағы 5 жылда Қазақстан инновациялық төңкеріс жасау керек. Индустриалды жобалар да осы бағытта бейімделеді. Ол үшін ғалымдардың еңбектері екшеліп, өнертапқыштардың идеялары іріктеліп, молынан өндіріске енгізіледі. Бұл жұмысқа орталықтан бастап аймақтардағы зерттеу институттары түгел қатыстырылады. Ал бас шаһардың халықаралық көрмеге дайындығы бөлек әңгіме. Астанада жаңа вокзалдан бастап әуежай, қажетті инфрақұрылым, коммуникациялық желілер жаңарып, тыңнан келбеті ерекше зәулім ғимараттар көптеп бой көтереді. Арнайы экспо-сити қалашығы салынып, шағын шаһар энергияның балама көздерімен жарықтандырылады. Ауқымды құрылыс кезінде ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер кәсіпкерлердің иелігіне берілмейді. Жер бөлісі қатаң бақылауға алынады. Сейчас начнут захватывать землю. Әртүрлі сылтаулармен ауыл шаруашылық жерлерін қарпып қалу әрекеттері басталады. Және экспоны алға тартып құрылыс жұмыстарын жүргізе бастайды. Астананың және жалпы облыстың айналасында жер беруге қатаң тыйым салынсын. Париждегі Эйфель мұнарасы халықаралық көрмеге кіреберістегі қақпа ретінде тұрғызылып, кейін шаһардың атын әлемге әйгілеген тамаша архитектуралық шешімдердің біріне айналды. Лондонда Хрусталь сарайда қаланың даңқын шартарапқа мәшһүр еткен таңғажайып құрылыс. Бас шаһарда да халықаралық көрме кезінде Астананың символына айналатын өзгеше бір нысан салынуы керек. Міне осы мақсатта қалалық әкімдік таңғажайып құрылысқа бәйге жариялайтын болды. Ол елдің есінде қалатын нәрсе болу керек. Ол қаланың тағы да бір орталығы болады. Нағыз оның төңірегіндегі сити дейміз ғой, қалашық пайда болады. Қазір біз таңдап алған жерімізді айтатын болсақ, мына жақтағы қаланың құрылысының барлық аэропорттың жолына дейін бітеді сонымен түгел. Қала салынды бітеді. Жалпы елордада жаңадан салынатын құрылыстар тек сәулетімен ғана ерекшеленбейді. Әлемнің әйгілі орталықтарында ғана бар ақылды үйлер технологиясымен тұрғызылады. Жаңа нысандарға тұрақтайтын туристер үшін барлық тұрмыстық жағдай жасалады. Құрылыста түгелдей көрменің тақырыбымен үйлеседі. Астана тек сырт келбетімен ғана емес, сауатты энергетикалық шешімдерімен де туристерді таңғалдыруы қажет. Бұл мақсатқа жұмсалатын қаржы көлемі де ауқымды.
Біріншіден, қанша қаржы керегін біліп алғанымыз жөн. Жылына бюджеттен қанша қаражат кететінін нақтылау керек. Мұны бірден өлшеп пішіп айту қиын. Мемлекет пен жекеменшіктің әріптестігі негізінде де бірлескен жобалар қолға алынуы қажет. Жеке инвестицияны қандай мөлшерде тартамыз, мұны да нақтылау керек. Шетелдік инвесторларды да шақыруымыз қажет. Туристер тек бас шаһардың маңына ғана топтаспайды. Елге келген шетелдіктер Қазақстанның өзге де өңірлеріне қызығушылық танытуы мүмкін. Сол себепті туризмді дамытудың салалық бағдарламасы жаңаратын болды. Негізгі туристік бағыттар нақтыланып, сол өңірлердегі инфрақұрылымдар жаңарады. Салада жаңадан мамандар легі де дайындалмақ. Астана маңындағы ауылдардың туристік әлеуетін арттыру міндеті қойылып отыр. Құрылыстар қала ішінде ғана тұрғызылып қоймайды, бас шаһарға іргелес шағын ауылдарға да жан бітеді. Туристический маршрут. Біріншіден, экспо туризмді дамытатын үлкен мүмкіндік. Біздің қонақтарға көрсететін дүниелеріміз баршылық, бірақ соны дұрыстап ұсына білу керек. Сондықтан қазірден бастап соның дайындығына кірісу керек. Туристік бағыттарды айқындау қажет. Тек қана Астана емес, жалпы Қазақстан бойынша дайындық жұмыстары жүру керек. Көрмені табысты өткеру елдің имидждік мәселесі. Астананың атағы жер жаһанға жайылады. Бірақ біздің тараптың көздегені тек елдің туристік әлеуетін арттыру міндеті ғана емес. Көрмені өткеру елге экономикалық серпіліс әкелуі керек. Сондықтан халықаралық шара кезінде ел қоржынынан молынан табыс түсіру тетіктері түбіріне дейін ойластырылады. Шараға орай тұрғызылатын нысандар көрме өткеннен кейін де қаңырап бос қалмайды. Бәрі қайта кәдеге жаратылады. Мемлекеттік комиссия бүгін президенттен нақты тапсырмалар алды. Енді ұсыныстар үлкен құжатқа жинақталып, қажетті органдар құрылымданады. Осының басқасында болатын білікті жауапты менеджерлер іріктеледі. Қысқасы, қызыл шаруа енді басталды. Жайнагүл Төлеміс, Дархан Әлібек, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан телеарнасы.